Я, құрметті көрермендер, атқан таң берекелі болсын. Ұлттық арна таң шолпан, енді өздеріңіз көріп тұрғандай, Ғалымжан біздің студиямызға келген мейманымыздың құрал жабдықтарын дайындап жатқан сияқты. Студия төрінде суретші әлемдік байқаулардың жеңімпазы Ринат Елубаев. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Қайырлы таң, көңілгеніңіз қалай? Жақсы. Жақсы ма? Енді студияға уақыт тауып келгеніңізге алғыс білдіреміз. Енді Ринат мырза қазір көрермендерімізге бір минуттың ішінде сурет салып көрсетеді. Иә? Иә, мен былай жас балаларға, мынау ата-аналарына жеңіл суреттің салу жолдарын, балаларды суретке баулу үшін қолда бар дүниелермен тез арада бір қызық суреттер салуға болатынын көрсеткім келіп отыр енді. Ол жерде тез арада. Меніңше былай істейік. Қағазыңыз бар ма? Қағаз болса мына жерде қазымен алып отырамын сізден. Мысалы тек қана фломастер болады бұл жерде. Фломастер болған кезде мысалы мынаны кішкене алып былай қойсақ. Басқа адамдар форма, балалар, негізі кейбір балалар дөңгелекте сала алмайды. Сондықтан форма шығару ол бала үшін кейбір балаларға қиын болады қабілетіне байланысты. Ол үшін мысалы мен қиналмайды да, қол ғана керек болады да. Қолды осылай қоюға болады. Қолды осылай қояды да. Басып шығатынан полностью. Толығымен бұлай басып. Қолдың алақанын үстіп салып аламыз. Иә, салып аламыз. Сосын мен жерге әдемілеп бұлай көз салып жүреміз. Сосынан жерді мынау жерге бұлай барым. Акула ма? Иә, акула. Балалар мен қол тұрауым ба деп қалдым. Жер акула. Мысалы осылай жеңіл тұр ғой міне акула салу үшін балаларға. Мынан кішкене былай суға саламыз да құйрығын сала саламыз. Сосын бояй саламыз. Мысалы мынандай түспен акуланы ақында былай бүйтіп отырып. Осы баяғыда неге білмедім мен осы мектеп оқығанда осындай дедім. Сол форма салуға қиналады. Мен енді тәжірибемді көріп жүрмін ғой. Кейбір балалардың қабілеті бар балалар. Икемі бар балалар. Олар бірден салады. Ал егерде қабілеті жоқ, шардың өзін сала алмайтын балалар болады. Суретке қызығушылықты ояту керек қой бәрібірді. Сол үшін осылай мына қол арқылы былай форманы шығарып алуға әбден болады да. Ал шарды қалай оңай салуға болады? Шарды енді оны қай жерге көрсетейік оны? Мына екінші қағазы бар. Қазір мен мыналарды көрсетіп жіберейін, шарға да жетеміз онда. Мысалы міне мынандай акуланы бір тез арада қолдың ғана көмегімен сала салуға болады. Әрі кетсе бір 30 секунд кететін шығар. Иә, көп уақыт алмайды. Сосын міне мынаны сайсырсаңыз, екінші мысалы былай істеуге болады. Қолды осылай қоямыз. Осылай қоямыз да екі саусақты біріктіреміз. Иә, кішкене ортасындағы саусақты кішкене сәл ашып аламыз. Осылай қып. Осылай қып бастырып шыққаннан кейін мына жерге былай көз салып. Құс. Құс деп жүруге болады. Күшті. Осылай. Мен өзім таңғалып тұрмын ғой. Мына жерін біріктіре саламыз былай. Құстардың қанаты. Жеңіл тұрлар. Қанатын қаққан құс. Сосын әдемілеп, енді ары қарай былай бір жалпылама салып алғасын оса отырып, бояп. Сосын әдеттерге болады, иә? Құстар, құстар. Мысалы, мына қандай түспен енді құстың түсін, мысалы, қызыл түспен алуға болады мына жерлерін. Солай бояйды да жалпы отырып алып, әртүрлі түстермен бояп шығаруға болады. Мына ру жерлерін қызыл қылдыр жерге болады. Енді мынау фантазияға байланысты. Иә, жалпы формасын қолдың ғана адамның қолының ғана көмегімен ата-аналарына сызғыш керек жоқ. Сызғыш ештеңеге керек жоқ. Мысалы, ата-аналарға өте жақсы пайдалы балаларға деген кеңестердің бірі суретке үйрету. Мысалы, ары қарай бояп, мынаны да шығаруға болады деген сол сияқты. Енді шеңберді қалай салуға болады? Сол бағанадан бері Ғалымжанға қызық болып тұр. Соны бір көрсетіп жіберсеңіз. Енді шеңберді енді шеңбер салуды енді біз былай саламыз ғой, мысалы былай жалпылама салып аламыз. Сосын артқы жақтарын, мысалы мына керек жоқ жақтарын оны өшіреміз. А балалар үшін ол қиын ғой. Енді балаларға енді циркуль ретінде оны қолды пайдаланып. Иә, қолды пайдаланып отырып былай енді ол әртүрлі енді. Негізі шеңбер салу деген ол бірден шыға қоймайды. Бәрібір де мысалы мындай қателіктер болады. Иә. Сосын иә, оны ары қарай мынаны болып былай бүйтіп айналдырып алып келіп, анау сызықтарды жауып тастауға да болады да, былай бүйтіп отырып.
Бояп. Аха, бояп салуға болады. Тамаша, тамаша. Осылай. Енді мен тез-тез салып былай бүйтіп, жеке дайекті былай андаларға көңіл бөлмеймін да. Жалпылама салып берем қолғам ғой. Тез-тез мал. Біздің мақсатымызда сол болып тұр бүгін. Тез салудың жолдарын көрсету. Біздің кішкентай ғана балақайларымызға, көрермендерімізге. Бәлкім үлкен көрермендерімізде, жас үлкен көрермендерде қызығатын шығар. Мысалы, иә, ат салудың өзі жол бар. Осында шеңберлерді бүйтіп қоя салып, мысалы. Осы айғылдарға саламыз. Болды, ары қарай мынаны басып отырамыз былай бетіне. Міне. Тек қана шеңберлер арқылы ғана. Былай қойып, осы былай қойып, біздің камераға көрсетіп салсаңыз тіптен керемет. Ендеше бір сізге тағы бір қырық. Міне, мысалы, шеңберлерді мынандай жұмыртқа салып үйрету керек. Авалы. Авалы арқылы осылай мынандай авал салады, сосын мынандай үлкендірек авал салса. Сосын енді ары қарай не? Мынаны бастырып, ары қарай асықпай отырып, мысалы, мынау жалын салып, бүйтіп. Мына аяқтары. Енді балалар үшін сөйтіп әдемілеп. Мынау күштің екен. Осылай бір жылқы салып жүруге болады. Штрихтайды дейді да мынау. Кішкене формасын шығарып ары қарай жеңілдеп жүресің. Күштің екен расымен деймін. Балама міндетті түрде көрсетемін. Иә, шеңберлер арқылы ғана. Толып отыр енді жолдары балаларды үйрететін жеңіл түрлер. Бұйырса. Иә, Ринат мырза, рахмет уақыт бөліп келгеніңізге, дәл осылай түсіндіріп, оңай жолын көрсеткеніңізге, қымбатты көрермендер, қымбатты ата-аналар, балалар үшін бұл нағыз лайфхак деп білемін, иә? Расымен де. Ал біз жалғастырайық, қылқалам шеберінің өнерін тамашаладық, иә? Иә. Енді өнеріңіз өргерсін, алғыс білдіреміз. Бұл жерде менің бір түсінгенім, яғни қолдың қою әдісін біліп алу керек сияқты, иә? Содан кейін әрмен қарай. Иә. Қолды қойғаннан кейін. Былай, былай. Иә, сосын қандай сурет тасаңыз да өз еркіңізде. Енді жалпы Ринат ағамыз секілді суретшілерді Әбілхан Қасиевтердің нағыз ізбасары деуімізге болады. Құрметті көрермен, себебі әр қылқалам шебері Қасиевті үлгі тұтады емес пе? Ал Әбілхан Қасиев кімді ұстаз санаған? Өнер тұлғасы кәсіби білімді қайдан алды? Бұл туралы келесі сюжеттен көрейік. Қазақтан шыққан тұңғыш кәсіби суретші Әбілхан Қастеев. Ол өз заманында кескіндемеші график ретінде де танымал болғаны белгілі. Тума таланты, қабілетімен ізденісі оны ұлтының ұлыларының қатарына енгізді. Бүгін біз Қастеевтің қастерлі әлеміне бойлап көрмекпіз. Ол жастайынан ақ бейнелеу өнеріне қызығушылығын байқатты. Дегенмен бойдағы табиғи дарынды қалайда әрі қарай дамыту керек болатын. Қысқа жіп күрмеуіне келмейтін қиын шақта, Қастеевке кәсіби оқу қол жетпес арман сияқты көрінген еді. Алайда күндердің күнінде атақты суретшінің мақсаты да орындалыпты. Ең алғаш елден келген кезде Алматы Құлудов деген суретші болған. Сол кісінің студиясында алғашқы әліпті таяқ деп деген сияқты бірінші сурет салудың әліппесін сол Құлудовтан үйренеді. Ол кісінің шығармаларын қараған кезде бір тазалықты көресің. Кезінде оны бұл кісіні түсінбеді. Ой, білімі жоқ, онша көрменін сала береді деген сияқты. Жоқ. Әр художник өзінің ішінде жан дүниесінде, әр суретшіде өзінің бір көзқарасы болады. Ақын сөзбен жазса өзінің поэзиясын. Композитор дыбыспен жазады. Суретші бояумен жазады. Ол кісінің шығармаларында бір өзіндік поэзия бар. Құлудовтың алдына келгенде Әбілхан Қастеев 25 жаста болатын. Осылайша 2 жыл талмастан сурет салудың небір техникасын үйреніпті. Ізденімпаз жасқа бұл оқудың өзі жеткіліксіз болған екен. Тәуекелдеп, кескіндемеші досы Әубәкір Исмайловпен бірге Мәскеуге аттанады. Мұнда олар Надежда Крупская атындағы сурет студиясында шеберлігін шыңдаған деген деректе бар. Бірақ қаржылық қиындықтар салдарынан бұл оқуды толық аяқтай алмай елге оралған. Үкәжек бүйтіп айтады, ол Әбілхан Қастеев оқыса, құртыла бүлінетін еді дейді. Ол даланың академиясын бітірген суретші деп айтады. Шыннан да ол кісінің қазақилығы осы жерде. Ол кісі орыс тілін білмеген адам. Таза жүрегінде, таза ойында, демек ол қаламында, қылғаламында қазақ деп қана жақсы шығармалар жазып отырды.
1937 жылы Абылхан Қастеевті кеңестік суретшілер одағына қабылдайды. Бұл оның шеберлігінің бүкіл одақтық деңгейде мойындалғаны еді. Шығармашылығының шыңына шыққан шағында қазақ суретшісі Түрксіб, Жасабай сияқты туындыларын дүниеге әкелді. Ұлтының тұрмыс тіршілігімен біте қайнап жататын картиналарының қайғайсы болмасын, өзінше құнды һәм құдіретті. Жалпы бейнелеу өнерінде кескіндеме жиіп жанрында майлы бояумен көп үлкен туындылар жасалады. Оксы көбінесе даланы кәдімгі су бояу дейміз ғой, акварельный краска. Сумен езілетін қарапайым акварельный краскамен ол даланың бүкіл сұлулығын, кеңістіктің, дархандықтың, қазақтың жазира даласын су бояумен қағаз қаламын арқалап жүріп, даланы кезіп жүріп жасаған тамаша дүниелер біздің елімізге қалдырды. Қылғалам шеберінің танымал туындыларының бірегейі әрине Амангелді Имановтың портреті екендігі даусыз. Батырдың тұлғасын шынайы бейнелеген үшін кейін оған халық суретшісі атағы берілген. Әбілхан Қастеевке Амангелді Имановтың портретін салу жөнінде 1937 жылы ұсыныс түседі, бірақ Амангелдінің суреті сақталмағандықтан ол кісі басында бас тартады. Жалпы Амангелдінің портретін салу үшін ол кісі 6 жыл уақытын жұмсаған екен. Біздің музейдің қорында 1939 жылы осы Амангелдінің сарбаздарын салған графикалық туындылары бар. Сыздық Жәнтілеу бар, және Демесін деген кісілердің суреттерін өздерінің қарындашпен салған екен. Олардың түп тұнысқасы біздің музейдің қорында сақталған. Әбілхан Қастеев ұлт азаттық қозғалыс тақырыбына 1970 жылы тағы да оралып, Амангелді сарбаздары картинасын жарыққа шығарады. Еңбекқор суретші. Саналы ғұмырында бас аяғы 4000-ға жуық картина салған деседі. Орта Азияда классикалық жанрдың негізін қалаған қазақ суретшісінің туындылары асқан сұранысқа ие. Негізі Әбілхан Қастеевтің көп жұмыстары тұрмыстық қазақ халқының тұрмыстық тақырыптағы соны бейнелеген. Бұл негізі мына суретке тоқталсақ, ең бірінші бұл жазылған жылы 59 жылы жаңа автордың өзінің қолы қойылған акварельге жазылған сурет, тұрмыстық тақырыптағы суретті көріп тұрмыз. Бұл суретке енді негізі Маңғышлақта салынғаны туралы айтуға болады, себебі ол жерде Әбілхан Қастеев пленерде болған. Көп жұмыстары негізі Қастеев атындағы мұражайда. Ол жерден көп жұмыстарын көре аламыз. Ең алғашқы жұмыстарынан бастап, кейінгі жұмыстарына дейін. Және өзінің Қастеев атындағы мұражайында, жеке өзінің тұрған үйінде көп жұмыстары бар. Және әрине көп жеке коллекционерлердің қолында жұмыстары бар. Мына картинаның құны қазір 30,000 доллар. Аукционға шықса, сол сәтте алып кетемін деушілер жетерлік. Көзі тірісінде Әбілхан Қастеев акварельмен салған суреті үшін 200-300 рубль алыпты деседі. Ал майлы бояулы картиналарының бағасы 2-3000 рубльге дейін жеткен. Десе де біз үшін бұл туындылардың рухани салмағы басым, бірақ себебі суретшінің әр шығармасы құнсыз қазына.